Шымкентте құрылысы бітпеген медициналық орталықтан ұрлық жасаған ер адам ұсталды. Полицияға ұрыны анықтауға бейнебақылау камераларының септігі тиіпті. Ал Түркістан облысында да полицейлер бір іске нүкте қойды. Олар Түркістан балабақшасындағы баланы ұру дерегі бойынша тергеу жүргізіп жатыр. Анасының арызы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Полиция Түркістан қаласы балабақшасындағы баланы ұру дерегі бойынша тергеу жүргізуде. Анасының арызы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Тиісті сараптамалар тағайындалды. Қазіргі уақытта барлық мән-жайлар анықталуда. Ал Шымкентте ер азамат түнгі уақытта құрылыс аяқталмаған ғимаратқа кіріп, қабырғасындағы кабелді қолды етіп ізін суытқан. Ұрланған сымдардың ұзындығы 2,5 метр. Жәбірленушіге келтірілген шығын 2,1 миллион теңгені құрады. Оқиға туралы хабарды ала салысымен Тұран аудандық полиция бөлімінің жедел уәкілдері қаскөйді іздестіруге кірісті. Жақын маңда орналасқан камералардағы жазбалар тексеру барысында полицейлердің көзіне үлкен орама кабель ұстаған екі тұлға түсті. Күдіктінің жеке басы анықталды. Ол бұрын тонау ұрлық және бұзақылық үшін сотты болған жергілікті тұрғын болып шықты. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Тергеу әрекеттері жүргізілуде.